Құрылыс материалдары пәні бойынша жаппай ашық онлайн курстарына арналған материал. Бұл материал құрылыс материалдарын, бұйымдарын және конструкцияларын өндіру, көлік құрылысы, сәулет, білім беру бағдарламаларына арналған. Бұл материал құрылыс материалдары және технология кафедрасында дайындалған. Авторлары Рахимова Галия Мухамедиевна, техника ғылымдарының кандидаты, доцент. Икишева Акмурат Анна, техника ғылымдарының магистры, аға оқытушы. Рахимова Жанар Байбосынова, техника ғылымдарының магистры, ассистент. Пәннің мақсаты. Құрылыс материалдары пәні бойынша жаппай онлайн ашық курстары әзірлеу мақсаты студенттерге өз бетінше тиімді пайдаланатын құрылыс материалдары мен бұйымдарының технологиясын және оларды құрылыста ұтымды пайдалану үшін құрылыс материалдарының номенклатурасын таңдап, оны қолданатын, соның ішінде пәнді оқуға, сабаққа дайындалуға көмек ретінде бағытталған. Пәннің негізгі тақырыптары. Осы пәнді оқығанда студенттер келесі тақырыптармен танысады. Бірінші, кіріспе, құрылыс материалдарының негізгі қасиеттерімен құрылуы. Екінші тақырып, табиғи тас материалдары мен тау жыныстарынан алынған құрылыс материалдарын өндіруге арналған шикізат. Үшінші тақырып, минералды шикізатты термиялық өңдеумен алынатын материалдар, керамикалық бұйымдар туралы танысады. Төртінші тақырып, минералды балқымалар негізіндегі материалдар, шыны және шыны бұйымдары. Шыны өндірісіне арналған шикізат, шыны материалдары мен бұйымдарының классификациясы. Бесінші тақырып, бейорганикалық байланыстырғыш заттар, ауалық байланыстырғыш заттар, гидравликалық байланыстырғыш заттар. Алтыншы тақырып, бейорганикалық байланыстырғыш заттар негізіндегі құрылыс материалдары, бетондар, құрылыс ерітінділері, ерітінділері және құрғақ құрылыс қоспалары. Жетінші тақырып, органикалық шикізат негізінде құрылыс материалдары. Ағаштан жасалған материалдар мен бұйымдар. Полимерлі материалдар. Сегізінші тақырып, арнайы мақсаттағы құрылыс материалдары. Шатыр, гидрооқшаулағыш және тығыздағыш материалдар. Бұдан басқа студенттердің назарына пәнді оқығанда пайдаланатын әдебиеттер тізімі келтірілген. Оны сіздер слайдта таныс, олармен слайдта таныса аласыздар. Сіздерге, құрметті студенттер, пәнді оқуға осы материалдар көмек көрсетеді деп сенеміз. Сау саламат болыңыздар.